Қазақстан қарулы күштердің ардагерлері президент саясатын толық қолдайды. Сардарлар мен сарбаздардың бір тобы мұны өз істерімен де дәлелдеді. Жастарға патриоттық тәлім-тәрбие беру мақсатында тәжік ауған шекарасындағы әскери қақтығыстарға қатысушы жауынгерлердің қоғамдық бірлестігінің мүшелері арнайы автошеру өткізіп жатыр. Ақтөбеден шығып Орал арқылы Атырау қаласына ат басын тіреген бірлестік өкілдері еліміздің батысындағы 4 облыстың аудан елді мекендерін шарлап шықпақ ниетте. Олар жол түскен жерлердің барлығында жергілікті жастармен жүздесіп ақыл кеңестерін беріп, болашақ ел қорғаушыларды отан сүйгіштікке баулуда. Полностью поддерживает политику правящей партии нашего Нурсултана Абишевича Назарбаева. Біз президенттің нұрлы жол, келешекке бастар жол атты жолдауының өңірлерде нақты жүзеге асырылуына септігімізді тигізсек дейміз. Біздің ардагерлер елбасы саясатын барынша қолдайды. Өйткені президентіміз тәуелсіздік алғалы бері ешбір әскери қақтығысқа жол берген жоқ. Еліміздегі ұлттар тату тәтті, бейбіт өмір сүріп жатыр. Әскери адам болғандықтан мемлекет тыныштығы үшін қызмет ету біздің басты парызымыз.